Ақсақалдың алыптығы екінші бөлім. Авторы Жеңіскүл Тұрсынбаева. Көлікке отырған соң Айтбай атаның бала-шағасы қайда, деді Ерлан. Сәбит басын салбыратып отырып Ерланға мұңды көзбен қарап, жол апатынан бір күнде 3 ұлынан, келіні, немересі және қызынан айырылған. Бір көлікте кетіп бара жатқанда КамАЗ көлігі таптап кеткен, деді күрсініп. Кемпірі сол күйікті көтере алмай артынша кетті, деді Ерланның бетіне қарап. Ұлдары оқыған, жақсы қызмет жасап жүрген еді. Үлкен ұлы үйленіп, ұлды да болған. Әйелі бізде дәрігер болған. Керемет сауатты, талай адамға ем-домын жасап жүрген. Қызы да жоғары оқуын бітіріп, мектепте ағылшын тілінен сабақ беретін. Жігіті құда түсіп қойған, сол қызға жасау аламыз деп бара жатқан. Екінші ұлы менің сыныптасым болған. Ол да оқу бітірген аға лейтенант еді. Кенже ұлы студент болатын. Мектепті алтын белгіге бітіріп, өзі жоғары оқуға түскен, деп көз жасын сүртті. Мұндай жағдайды күтпеген Ерланның өне бойы суып кетті. Айтбай ақсақалдың алғаш көргенде солқылдап жылаған бейнесі көз алдына келді. Айтбай ақсақал ауылымызда басқарма болып қызмет жасаған кісі. Дәл осындай лас нәрсеге лайық емес. Халқына талай жақсылық жасаған, талай қателіктерді кешіре біліп, жұртты жөнге салған абыройлы адам. Сандуғаштікі әрине күйік, түсінем. Бірақ алдымен дұрыстап атамен сөйлесуі керек еді. Жер әлемге жар салмай дегенде Мәліктің есік алдына тоқтады кеп. Қақпадан жылдан басына үйге кірді. Картоп ашып отырған апай шошып кетті. Амансыз ба апа, Мәлік қайда, деді Сәбит. Мәлік кеше кетіп қалған, бір досы қонаққа шақырды, деді апай ойлы көзбен. Сәбит апайға қарап тұрып, досы қайда тұрады, ол кім, деді. Білмеймін кім екенін, маған ол бәрібір айтпайды, киімдерін жинады да кетті, деп ернін шығарып картопын ары қарай арши берді. Сәбит аяқ киімін шешіп үйді аралап шықты. Апай былқ етпеді. Әлде участковый болған соң ба, сондай қарым-қатынас па? Сәбит шығып апайға қайта жақындап келіп, Мәлік хабарласса, қашпай маған жолғысын деп айтыңыз, деді. Ол тағы не бүлдірді, деп апай орнынан тұрды. Сіз оған айтыңыз, жарай ма, деп жауап бермей-ақ аяқ киімін киіп сыртқа шықты. Бағанадан қарап тұрған Ерлан, Мәліктің жақсы танитын сияқтысың ғой, деді. Болады ғой, отбасылық айғай-шу талай араласқам, деді. Көлікке отырып роводы жаққа жылжыды. Мәліктің әйелі бір ұл бір қызы бар. Біресе бірге, біресе бөлек тұрып жүреді. Ащы суға әуес. Сол әйелін сабап тастайды. Ол мені шақырады, деп сөзін аяқтамай тоқтап қалды. Роводаға келген соң Ерлан жиналыс ашып, Мәлікті іздестірулерін нақтылап айтты. Опер жігіттермен бірге Сәбит те Мәліктің таныс тамырларына кетті. 2 тәулік өтті. Мәлік жоқ. 3-ші тәулікте Мәлік та келді. Аласа бойлы, арықша келген, көзі қысыңқы, ерні жұқа, беті домалақша келген қара жігіт екен. Қабағы түсіңкі, болғанмен қорқып тұрғаны көзінен көрініп тұр. Мен тергеуші майор Ізбасаровпын, деді Ерлан ашулы көзбен тесіле қарап. Сәлеметсіз бе, тергеуші мырза, деді Мәлік бір түрлі аянышты дауыспен. Не үшін ұсталғаныңызды айтты ма? Иә, айтты. Бірақ мен Әсияны зорламадым. Жоқ, зорламадым. Ол өзі қалап келісімен болдық, деді беті бүлк етпей. Әсияның науқас екенін білесің бе? Білгем, енді ол да адам ғой, табиғаттың жаратылысы, деп тіпті маңғазданып шалқая отырды. Ерланның қаны басына шапты, ұрып жібергісі келіп, өз-өзін әрең ұстап отыр. Әсияның нені қалайтынын, нені қаламайтынын біз зерттеп анықтадық. Оны нақты анықтайтын мамандар да бар, деді Ерлан тістенген дауыспен. Енді маған не істе дейсіңдер? Әйел болған соң мені қалады. Соны анықтаған боларсыңдар. Ең бастысы зорлық жоқ, деді отты көзімен Ерланға тесіле қарап. Сені қалай қалағанды дәлдейміз. Қандай күйде сенімен болғанын да біз қаннан сараптама алдық. Көп мөлшерде клофелин анықталды. Ол қыз дәріні өзі тауып ішпейді, деген сөзді Ерлан зілдене тесіліп отырып айтты. Мәлік сұрланып кетті. Жан-жағына қарап, мен қайдан білейін, ол не ішіп жүрген? Ауру ғой, шешесі берген шығар, деп сенімді айтты. Осы бір апта бізге сені зерттеуге мүмкіндік болды. Әсияның қанынан клофелин шыққан соң тіпті оңай болды. Бұл ауданда рұқсатсыз дәріханалар бар жер санаулы, ал клофелин сататын жерлер бізге белгілі. Сені оп-оңай танып, қашан және қанша алғаныңды айтып берді. Куәгерлер де бар, деп Ерлан тесіліп. Мәлік қипақтайып кетті. Саған науқас қызбен еркінен тыс жыныстық қатынаста болғаның үшін, сонымен қатар денсаулығына зиян келтіретін дәрі бергенің үшін, науқас адамның әлсіздігін пайдаланғаның үшін айып тағылады, деп Ерлан столды шақ еткізіп бір қойды. Мәлік селк ете қалды.
Мырза ағай, мен Әсияны жақсы көремін, мен оны аламын, әйелімен ажырасып аламын, деді жылдам. Солай ма? Иә, мені Сандуғашпен жолықтырыңызшы, мен оған бәрін түсіндірем деп шырылдап. Сонда нені түсіндіресің? Қалай дәрі беріп еленгеніңді ма? Рас, дәрі бердім. Болмаса Әсия көнбейді ғой, ол жақсы көргенді білмейді, деді қолдары дірілдеп. Сонда ұйықтатып қойып, еленіп өз махаббатыңды көрсеттің бе? Мен оны алам, әйелім етіп алам, жақсы көремін деп алақ-жұлақ етіп жалынышты көзбен қарады. Әсия саған тие ме екен? Тиеді, Сандуғаш шешеді бәрін. Сіз айтыңыз оған, мен Әсияны алуға дайын деп, деді. Ерланның ішіне жиіркенішті күлкі келді. Мәлікке қарап, сотта кездесесің, деді. Мырза, олай болмайды, мен сотқа дейін кездесуім керек. Адвокат беріңдер, адвокат, деп дауысы бұйыра қатты шықты. Жақсы, мен айтам сәлеміңді. Сандуғаш жолығам десе жолықтырам. Қазір камераға, деді. Рахмет, ол жолығады, ол мені біледі, маған адвокат керек, деп шығып кетті. Оңбаған, өз жаның үшін шырылдап барасың. Ит Сандуғаштың ақылы бар болса соттатар, сөйлесу керек болды, деп сыртқа шықты. Сәбитті ертіп Сандуғашқа келді. Сандуғаш басылған, адамның бетіне қарамайды. Мәлік қамауға алынды, айып тағылды. Бірақ ол, сізбен жолықсам, Әсияны жар етіп алам дейді. Бүгін ертең адвокаты да сізге жолғар, деді Ерлан. Не? Жар етіп алам дей ме? Тырнағынан садаға кетсін. Бір қатына ие болмай жүргенімен қоймай менің Әсиямды да алам дей ме? Деп бақырып жіберді. Сандуғаш ол өз ойын басып ойлап отыр. Түрмеден құтылудың амалы. Сен арызыңды алсаң, қызыңды қоссаң болды, ол сытылып сотта босатылып шығады, деді Сәбит зілді дауыспен. Жоқ, мен оны түрмеде шіртем, ол итті қаматам, деп Сандуғашта ашулана дауыспен. Олай болса, біздің шаруа бітті. Ақсақалдан кешірім сұрауды ұмытпаңыз, деп Ерлан орнынан тұра берді. Жүріңіздерші, сіздермен барып кешірім сұрайын, аяғына жалынайын, деп жылдам жиналып сыртқа шықты. Үлкен қапқа бөтелкелер салып тұрған Әсия күліп қолын көтерді. Ерлан мен Сәбит те солай амандасты. Тіптен ажарланып кеткен бе, бір түрлі сұлулығы сүйсіндірді. Айтпай ақсақалдың есігін Сәбит қақты. Ашық, кір деген дауыстан алыстан естілді. Үшеуі асыға басып, жатын бөлмеде төсегінде жатыр екен. Ассалаумағалейкум ақсақал, сізге не болды? Науқастанып қалған жоқсыз ба? Деді Сәбит. Келіңдер, кел. Не болды? Мәлік ұсталды ма? Деді әлсіз дауыспен басын көтеріп сүйене төсегінде жатқан күйі. Амансыз ба ата? Иә, қамадық. Ол мойындады. Енді сотта күтеміз. Ол да алысқа бармас. Бәрі дайын ғой, деді Ерлан. Сол Мәлік ұстатпай кетеме деп уайымдадым. Ол жүгірмектің арам пиғылы барын білсем, баяғыдан басын жұлып алар едім, дегенде Сандуғаш өкіріп жылап аяқ астына жата кетті. Әкей, мен бейбағыңды кешір, әкей, құлың болайын, кешір, деп аяғын ұстап, Айтпай ата жылдам аяғын тартып алып көтерілді. Сен, Сандуғаш, менен кешірім сұрама. Сен анасың, балапаның үшін шырылдадың, кінәліні іздедің. Әсия қарағым менің үйімнен басқа үйге кірмейді. Әрине менен көресің. Қой балам, қой. Қайта сен мені кешір. Көз алдымда жүрген жауызды танымаған мен мына қара басты, деді көз жасағып. Атау, ата, қойыңыз, сіздің кінәңіз жоқ. Мен сорлы сол Мәлікпен арақ ішіп мас болып жаттым. Мен оңбағанмын, қызымды қор қылған менмін, деді Сандуғаш таусылып жылап. Ерлан мен Сәбит шығып кетті. Ұзамай сот болды. Мәлік 15 жылға ауыр статьямен сотталып кетті. Арада 3 ай демде өте шықты. Ерлан жолға жиналып болып Сәбитке қарап, сәке, жүрші Айтпай ақсақалға барып қош айтысып келейік, деді. Жақсы ереке, кеттік, деп екеуі бірге көлікке отырды. Аулаға кіргенде гүлдің түбін шұқылап отырған Әсияны көріп таң қалды. Әсия басын көтеріп екеуіне қарап, сол әдетінше алақанын ашып, жоғары көтеріп амандасты. Үстіне кең ұзын көйлек, басында орамал, аяғына жылы шұлық, ыңғайлы аяқ киім киіпті. Ерлан мен Сәбит таңырқап қарап қалды да, Әсөк, ата қайда, деді. Әсия қора жақты саусағымен көрсетті. Қора жаққа келгенде тіпті ауыздары ашылды. Сандуғаш малдарға шөп салып жүр. Айтпай ата сыпырып жатыр. О, қонақ келіпті ғой, деді Айтпай ата сыпыртқысын қойып. Амандасып бәрі үйге қарай келді. Әсия олада көрінбейді. Қал жағдайыңыз қалай ақсақал, деді Ерлан. Шүкір қарағым, шүкір, деп үйге кірулерін өтінді. Ас бөлмеге дастархан жайылыпты. Әсия оны-мұны турап тәрелкеге салып қойды. Дастархан басына жайғасты. Сандуғаш та қолын жуып қастарына отырды. Сіздер татуласып алыпсыздар, қуаныштымын, деді Сәбит. Біз енді бір отбасы болдық, деді Сандуғаш. Иә, үшеуміз де жаралы, бірге болайық деп шештік, деді
ақсақал. Жақсы екен, құтты болсын, деді Ерлан. Құдайым бұйырса Асекаң босанса, 4-еу боламыз, деді Сандуғаш. Түсік жасатпаған екенсіз деп Сәбит Әсияға қарады. Жоқ, мен рұқсат бермедім. Жүрегінің астына нәресте берген екен, өмірге әкелсін. Әсияға да оңай емес. Ана болып баласына қамқор болсын. Ол керемет ана болады, мен оған сенімдімін, деді ақсақал. Ата қоярда қоймай қалдырды. Осыдан баланы өлтірсең ешқашан кешірмеймін, деді, деп Сандуғаш қызына қарады. Асека да баласы бар екен түсініп жүр, күтіп жүр. 4,5 айдай болып қалды, деді. Мен Әсиямен заңды некеде отырдым, деді Айтбай ата. Ерлан мен Сәбитте сөз жоқ, бақырайып қарап қалды. Таң қалғандары түрлерінен көрініп тұр. Ол тек құжат түрінде және мына мұра үшін. Бүгін бармын, ертең жоқпын. Ал Сандуғаш жас біреудің етегінен ұстап кетуіне басы бос болу керек. Әсия орында мұрагер болып қалады. Менің кімім бар? Ертең баласына тегімді беремін. Өмір сүрсін, осы мал жан дүниеге ие болсын, деді. Біз қазір осында тұрамыз. Әсеу екеуміз бір бөлмені иелендік. Өз үйімізге аздап жөндеу жасап, уақытша жалға бердік, деді Сандуғаш. Ерлан Сандуғашқа мұқият қарады. Жасарып, кеткендей ажарланып қалған. Киімі де өзіне жарасатын тап-таза. Әсия шай құйып үндемей отыр. Әсек қазір психологқа қаралып жүр. Өткендегі сұрақ жауап алған кісі өзі келіп ұсыныс жасады. Қазір Әсек сурет салады, ән айтатын болды, деді Сандуғаш күлімдеп. Әсия басын изеп орнынан тұрып кетті. Сәлден соң 4 бет үлкен суреттер салынған парақтар әкелді. Рахмет деп Ерланға біреуін ұсынды. Рахмет деп Сәбитке де біреуін берді. Ерлан мен Сәбит таң қалып қарап қалды. Әр қайсына өз бейнелерін анық көріп отыр. Үнсіз тесіліп қарап қалды да, саған рахмет деп бірге айтты. Мен естелік деп тағы бір парақ ұсынды. Ол жерде Айтбай ақсақал, Сандуғаш және Әсия салыныпты. Керемет, өте керемет, деді Ерлан таң қалған жасыра алмай. Сәбит тек бас бармағын көрсетіп кеудесін басты. Әсия ризашылық білдіріп көзін жұмды. Ары қарай басқа әңгімеге көшіп, біраз отырып Ерлан мен Сәбит қайтты. Жылы жүзбен үшеуі шығарып салды. Өмір десеңші, бір адам бақытты болу үшін екінші бір адам қайғы жұту керек па? Мен Айтбай атаның өз отбасын айтамын, деді Сәбит. Ол бір Аллаға аян. Ең бастысы қазір бұл жандар бақытты, деді Ерлан. Өз ауданына келсе де Ерлан Сәбитпен жиі хабарласып Айтбай ақсақал туралы сұрап жүрді. Әсия аман есен олды болғанын естіді. Сандуғаш елуге келгенде жақсы адамға тұрмысқа шығып, жұмысқа орналасып, өз үйінде тұрып жатқанын айтты. Айтбай ақсақал әлі тың, кішкентай баланы жетектеп, сол тіршілігін жасап жүр. Әсия үй шаруасында гүлдерін өсіреді, тазалығын ұстап, керемет ана. Ауыл адамдары мектеп тапсырыспен сурет салғызады екен. Айтбай ақсақал сурет салатын бөлек бөлме салып беріпті. Шабыттанып кеткенде сағаттап отыратын көрінеді. Сандуғаш жаңа күйеуімен бірге мал жанға бөлісіп тұрады екен. Иә, олар да жаңа өмір басталып кетті, деді Ерлан қуанышпен. Әсияның сыйға берген суреттерін әдемі рамкеге салып кабинетіне іліп қойды. Өмірде біз күтпеген тосын сыйлар бар, тек жақсылығыңды бере көрші, деп Ерлан қараған сайын айтатын болды. Араға 17 жыл өткенде Ерлан Қостанайда оқуда жүрген еді. Жатақханада демалып жатқанда есік қағылды. Кіріңіз, деді басын көтеріп дауыстап тұрып. Ұзын бойлы, толқынды шашты, кең маңдайлы, үлкен көзді, ат жақты қараторы жігіт жымиып кірді. Ассаламағалейкум деп екі қолын бірге созды. Сондай мейірлене қарайды. Уағалейкум ассалам деп Ерлан ойлы көзбен қарап отыр. Ерлан аға, сіз мені танымайсыз, деп кеудесін басты. Мен Айтбай ақсақалдың шөбересімін, есімім Қайсар, деді. Ерлан орнынан баяу көтеріп ойлы көзбен әлі қарап тұр. Әсияның ұлымын, апам Сандуғаш, деп жымиды. Иә, Айтбай ақсақал, деп таңырқаған жасыра алмай қайтадан қолын созды. Қуанышпен сілкілеп қайта амандасты. Жігіт күлімдеп қарап тұр. Келе ғой, кел отыр, деп орындық жылжытып өзі де отыра қалды. Айтбай ақсақал, аман ба? Әсия анаң ше? Сандуғаш, иә, Сандуғаш апаң денсаулығы қалай, деп бір жақындарын сұрағандай жылы дауыспен. Атам 3 жыл болды, дүниеден 96 жасында өтті. Өмірінің ақырына дейін бізге қамқор болды. Сізді аузынан тастамай айтып отыратын. Сол кісінің арманы мен болашақта сізге ұқсап заңгер болса деген сол арманды орындауға осы академияға түстім, деді мақтанышпен. Керемет, анам дінаман. Қазір апаммен бірге суретін салады. Бау-бақша, мал жан тірлігімен. Апам да жақсы зейнетке шыққан, деді. Мені қалай таптың, деп Ерлан таңғала сұрады.
Біліктілікті арттыруға Алматыдан мамандар келді деген соң тізімді рұқсат сұрап қарағам. Сізді көру маған арман ғой, тегіңізді оқығанда қатты қуандым. Анықтап сұрап едім, дәл сіз екеніңіз белгілі болды. Содан көруге келдім, деді күлімдеп. Екеуі ұзақ әңгімелесті. Ерлан сабағы біткенше Қайсармен кездесіп тұрды. Қайсар өте алғыр, өжет, білімді, ақылды, тәрбиелі жеткіншек екен. Ерлан қатты риза болды. Кейіннен Ерлан өзі оңашада қалып, өмірде тосып тұрған тосын сыйлармен қатар сабақ алар оқиғалар да бар екен. Осы Айтбай ақсақалдың тағдырынан өзіме көп сабақ алдым. Қиындыққа төзе білу, жанашырлық таныту және кешіре білу. Сонымен қатар керемет ұрпақ тәрбиелеу. Өз балаларына да жақсы тәрбие берген ақсақал Қайсарға да көп өнеге көрсетіп, жақсы тәрбие беріпті. Көпшіліктен алыстатпапты, текті азамат болыпты. Болашақта мықты, адал маман боларына сенімдімін. Соншама қайғы қасіретті көтере жүріп, осылай керемет бала тәрбиелеу, басқаларға өнеге болу. Міне бұл ақсақалдың алыптығы.